Алғыс айту күні көктемнің алғашқы мерекесі. Бұл күні ел азаматтары бір-біріне ілтипат білдіріп, алғыс айтуды дәстүрге айналдырған. 5 жыл бойы тойланып келе жатқан мейрамды Ақшұқыр мектеп-лицейінің ұжымы ерекше өткізді. Ақшұқыр мектеп-лицейіндегі театр үйірмесі 3 жылдан бері жұмыс жасап тұр. Мектептің жоғары сынып оқушыларынан жасақталған мәдени ұжым бүгінгі мерекеге ерекше әзірленген. Білім ордасының ұстаздары мен оқушылары Мұқағали Мақатаевтың Қос қарлығаш повесінің желісі бойынша дайындалған қойылымды мектеп сахнасында алғаш рет көпшілікке ұсынды. Үйірлеп айналып толғанып ашып кетер. Жоқ. Олардың көңілінде баяғы ұстаз бен оқушылар сайтын сыйластық. Шығармадағы шырылдаған қос қарлығаш жалғызынан тірідей айырылып, көз жанары суалған ана, ішіндегі шер шеменін ешкімге шығара алмаған зияш, жетімдіктен жасық өскен әшір, қай-қайсының тағдыры да еріксіз көзге жас үйірді. Мұқағали Мақатаевты біз ақын деп танимыз. Проза жанрында Мұқағалидің шығармасын көп адам біле бермейді. Оның санаулы ғана шығармасы бар, санаулы драмасы бар. Сондықтан да қос қарлығаш повесін көп адам біле бермейтіндіктен бұл шығарма өте өміршең шығарма, өмірде болатын оқиғалар, содан бір көпшілік адам тәрбие алатындай, сондай бағытта шығарма болғандықтан осы бағытта біз көпшілікке ұсынғымыз келді. Мектеп ұжымы мереке күні өз ардагерлеріне алғыс айтуды да ұмытпады. Алдымен ұжым алдыңғы буын ұстаздардың үйіне барып құттықтаған, ал бүгін олар өздері еңбек еткен мектептің бүгінгі шәкірттерінің өнерін тамашалады. Бүгін енді көктемнің алғашқы мерекесі, барлықтарына да алғыс айтылып жатыр. Біз құрметтеліп жатырмыз. Әр уақытта да алғыс айту күнінің жақсы екендігін барлығымызда түсініп жатырмыз. Сол үшін мына мектеп ұжымына көп-көп мен де алғысымды айтамын. Алғыс айту мерекесі осы 5 жылдан бері тойланып келе жатыр. Бұл жалпы Қазақстан халқының бір-біріне деген құрмет, ілтипат, бір-біріне деген жылы лебіз, әрбір қызметкердің еңбегін бағалау, сол еңбегіне қарай алғыс айтып ризашылық білдіру. Алғыс айту мерекесі елімізде 5 жылдан бері тойланып келеді. Жалпы халықтық мерекеде қазақстандықтар бір-біріне құрмет көрсетіп, ризашылығын білдіреді. Ел азаматтары бұл дәстүрден биыл да жаңылмады. Ақсындар табылды, Ролан Әметұлы, Дидар.